Сәлем, сәр, бізде бар-барнасына қош келдіңіздер. Сәлеме бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Және достар, бүгін 2-ші желтоқсан, яғни 2-ші желтоқсан ол менің туған күнім. Және мен, менің алдыңғы туған күнімді қарасам, вообще-то қызықты өткен. Және ол туған күнді біз кафеде өткізгенбіз. Ал енді осы туған күннің ерекшелігі, ол осы кафеде емес, үйде болады. Яғни бүкіл туысқандарымызды шақырып, үйде өткізетін болдық. Енді қазір менің туған күнім болады уже скоро. Бір қазір 12-лер қалды уже. 5-6 минуттан кейін ба 12 болады. Және де қазір мамамдар уже скоро келеді маған. Мен осы видеодан кейін мамамдардың менің туған күніме дайындалып жатқан видеосын қосамын. Сол жерден сіздер көре аласыздар. Қазір осыдан кейін сондықтан да әлі де осы видеода өте көп қуанышты, күшті, қызықты сәттер болады. Сондықтан да соңына дейін көріп міндетті түрде өткізіп алмаңыздар. Олай болса, егер менің туған күніме қалай дайындалғандарын көргілеріңіз келсе, онда міндетті түрде лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Олай болса, тамашалайық. Алты жеті жеті біз бастаймыз. Кеттік. Мінекей, дайын болды. Свечамыз торттың бетінде. Және соғымыз. Осы екеуін қазір Айшаға хаппи бөзде деп барамыз. Күтіңіздер енді ары қарайға қызықты. Өте қызықты болды. Айша, туған күнімен саған бар жақсылықты тілеймін. Ешқашан ауырмай, бақытты, осындай қызықты, күшті сәттерің көп болсын. Аспаның ашық болсын, ақшаң көп болсын. 1 миллион подписчикке жет. Амин. Бақытты бол, вообще. Ешқашан жылама, мұңайма, әлі алты көп деген күшті нәрселер кездестіресің. Давай! Үй жаным, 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 осындай тілек айтқан, осындай жүрегіңнен сенің. Қазір мінекей Аружан енді Айшаға құттықтап осы подносын алып баратын болады. Күтіңіздер енді. Туған күніңмен! Ботақан, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ал бір түстейміз, Айша. Торттан бір түстейміз. Торта бетіне тұқпаймыз. Торттан бір түстейміз. Бургер жесем бақытты болам деп едің ғой. Сен бақытты болу үшін өстіп бургер жасадық. Қайсы? Жаным, неге жылап отырсың? Айша үшін жылап тұр. Ботам, ботам. Айша, күнім, туған күнім мен. Мынау менің сыйлығым. Не сыйлайтынымды білмей, өзің таңдап алсын деп жатырмын. Сендерге не жоқ, Айша жыласа жарайды. Мүшел жастан шықтым, ура деп жыласа болады. Әке бет. Балапаным сол. Құдай, 14 жылдық еңбегіміз біздің. Балапаным сол. Айша туған күнің құтты болсын. Басы, өзім басы ғой. Басының исі тұр әкесі. Айша? Әкесі ақша беру отыр. Әкесі де не берерін білмей, сонымен біз ақша беріп жатырмыз. Өзі қалаған нәрсесін алсын деп. Қалайсың қызым? Енді Аружан, Мұхамеджан, олар өздері сыйлықтарын сыйлайды. Иә, ерте болып жатыр. Да, не обязательно. Алын, Патима, не айтасың? А, кім берді оны? Патима ма? Ну-ка, что там есть? Патима не сыйлапты. Вау, что там? Өзінің косметикаларын подарт еткен ғой, Аружанға бермей жүрген косметикасын. Ұрыспаймын. Айшасына берді. Не сыйлаған? Бұл кім разноцветный? Мә, саған күшті көлік кигізіп қойыпты ғой. Неужели көлік кисің, Айша? Қашан хаппи бездей болады деп жүрет. Фатиман, Айшаға не айтасың бұтын? Туған күніне қандай тілек айтасың?
Нормал. Давай. Угу. Аурма. Аура дейді. Ей, жаным, бақытты бол дейді. Бақытты бол. Енді ағасы айтсын. Айша, туған күннен ешқашан ауырма. Өмірің ұзақ болсын. Бай бол. Отбасын. Көңілді болсын. Әмин. Осылай көңілді болсын. Ау, мен айтқаның келсін, балам. Әнекі, әнекі. Енді Аружан. Аружан жаңа айтып қойды, бірақ Айша естімеді ғой. Айша, туған күнімен. Мен жүрегім жылдамай. Келте, отыр, жылап кетіп баратыр қайтадан. Аружан, кел. Қайтадан жылап қалды. Аружанның көңілі өте бос. Жаңа ғана экранда естідіңіздер ғой, не айтқан. Айша, видеодан көресің, Аружан саған күшті тілек айтқан болатын. Оның көңілі өте бос қой, Аружан эмоциональный, ылғи айтам ғой, қуанса қуана салады, жыласа жылай салады. Оның эмоциясы сондай ол, өзін өз контроль жасай алмайды. Қалайсың қызым? 14 жас қалай болып жатыр? Жаңадан басталу қалай басталып жатыр? Күшті бургермен. Еще бургермен басталды ма 14 жасы? Күшті ғой, зато. Бір жыл бойы бургер жейін деп қойсайшы. Емес пе наоборот, зато торт, бургер дәмділігі емес пе? Ал қызым, денің сау болсын, ауырма. Құдай бұйыртса, ертең біздің үйге қонақтар келеді Айшаны құттықтап. Сол кезде тағы тілегімді айта жатармын. Бірақ қазір саған айтатыным, биік белестерің көп болсын. Ешқашан мұңайма, қамықпа, бақытты күндерің көп болсын. Бар-бар жақсылықты тілеймін. Алға қандай мақсат қойсаң, сол мақсаттарыңа еш қиындықсыз жет. Бұл Аружанды қинамаймыз, е? Мамсыз айтты салыш. Айтып қысын. Кетті. Мен не хотела поцеловать? Жаным, любовь. Қалай болып жатыр туған күн? Клюда. Клюда? Ты хотела happy birthday, да? Когда будет happy birthday деп қайта-қайта келеді ғой, Құдай. Екен. Все, бүгін басталды міне happy birthday. Екі үш айдан кейін. Еще екен будет. Да, еще ертең туысқандар келеді. Ал достар, мамамдардың мені сағат 12-де қалай құттықтағанын көрдіңіздер. Ал енді келесі күнге өтейік. Кеттік. Достар, қараңыздар, бізде дайын. Уже дастархан осындай үлкен болып күшті болып шықты. Мына жерде екі тал фруктылар, тарелкалар, стакандарды қойдық уже. Мына жерде екі тал салат. Мынау менің любимый салат, особенно мынау. Содан кейін екі холодный, мынау и мынау. Мына жерде балық и баклажан мен помидор. А мына жерде моцарелла мен помидор. Мына жерге, короче, ірімшіктер, сондайлар. Сол чайға. Еще тағы да бір чайға көп заттар алғанбыз. Олардың барлығын біз ана жерлерге жинап қойдық. Не, мысалы, мына жерлерде бар чайға заттар. Қазір қонақтарды күтіп отырмыз. Еще бізде бір не бар. Торт бар, міне біздің торт. Мен білмеймін, енді выпипай шығар. Скорее всего, выпипай. Сол, енді қонақтарды күтіп отырмыз. Фатимаға вообще по кайфу, блин, держит такая. Біз вообще еще перестановка жасадық, диванды ортадан мына жерге әкелдік. Короче, Фатимаға кайф. Күшті? Күшті? Қазір мына жерге не қоям? Қасық вилка қоям, болды. Достар, қазір мен нені салфеткаларды қоям. Бүйтіп істеп отырмын, короче. Тук. Тук. Осылай ба. Осылай, короче, барлығы. Осылай. Бір. Екі. Үш.
біздер мен еще, мне мектепке бардым ғой. И вот сол мектепте маған екі менің құрбыларым, короче, сыйлықтар салды. Мен бұның ішін до конца көрген жоқпын әлі өзімде. Мен бағанаған кейім ғой, қас қарыңыздар ұжы түн болды да бізде. Сағат 5-6, 6 болып отыр примерно. Әлі көрген жоқпын, не бар екен, бірақ қатты қызық болып тұр. Мен оны бірақ бүкіл қонақтар кеткен кейін, бірақ сіздерге отырып обзор жасап түрем дегенмін. Сондықтан да қарамаймыз. Мынау қара пакет бұл Ақбаян деген қыздан, ал мынау көк пакет Жәния деген қыздан. Вот, енді қонақтарды әлі күтіп отырмыз. Мен қазір неге барамын? Магазинге барамын, себебі үйде ұн бітіп қалған. Шіпден, сондықтан да қайтадан магазинге бару керек. Ол еще пока что біз әлі даже қонақта кеткен жоқпыз. Уже осынша мусор. Ал кеткен кезде не болады, я уже не представляю, достар. Негізі біз туған күнді всегда кафеде жасап үйреніп қалғанбыз. И мынау почти ең екінші ма үшінші ма жаңағы шақырып жатқанымыз. Себебі всегда біз тек қана кафелерде жасаймыз. А вот бүгін реально ужасно болды. Өзім туған күнде пахать етуді не очень. Енді үйге бара жатырмын. Мен достар жаңа көрсеттім, алдым. Енді мен үйге бара жатырмын. Қонақтар әлі келмеді, күтіп жүр қалды. 2000 years later. Достар, бізге сайкоштар келді. Привет, сайкош. Не, ойнап жатырлар. Еще бізге өзі боталар келді. Балаларымыз жақта. Мынау ботаның телефоны. Осындай. Привет. Осындай Эллен. Білмеймін бұл не вообще. Апасын сағынғанына. Ол енді бір оған қазір ғана мен бар ғой. Бір не сериал түсірілсіндер болады сол бойынша. Қазір біреуін ойнатып. Түркияға келгеннен кейін жаңағы аэропортта екеуміз индискеге ғана болдық па? Ана жақтан өзі, ана ненікі деген үлкен ғой. Аэропорты деген. О, индискеге ғана болғанбыз. Қайтар кезде жылап, қайтпай. Айша деген енді өте ыстық, ерекше. Вот бота. Я ее не заставляю, кстати. Давайте в империю играть. Помните, мы играли в империю? Да старма, даже надо. Ека. Осындай бізде әдемі көрініс. Осындай... Давай. Алдына жерде Саида, Фатима, не ойнап жатыр тока бока. Достар, қараңыздар, уже қонақтардың барлығы кетіп қалды. Және де мынандай беспарат қалды. Енді жарайды, бұл нормально, достар. Мына жерді қараңыздар. Жарайды, бұны да түсінеміз біз, достар. Бірақ... Нормально. Жаман салқын еще. И андай прям кандидат сияқты қазір. Жуға болады. Мұны как сабын істеуге сияқты болады.
Слышу. Короче, мен уже барлығын жинап болдым. Енді қазір сізге ақшаларымды көрсетем. Осынша ақша жинамды. Достар! Тиындарды боталар берді. Боталардың өздері емес, ата-аналары берді. Короче, мыналардың барлығын қонақтар берді. Ой, сол келген. Короче, в нашей примерно 90 мыңдай бар. Мне 1 мың тенге. Ой, 10 мың тенге, то есть. 2 тал, 3 тал. 20 мыңнан нам папам берді. Наны мамам берді. Наны кім берді? Апам берді. Наны амантестептер берді. Короче, достар каждый день берді. Еще и мен, еще кейбіреулерін Каспиге жіберді, короче. И қазір мыналарын бәрін санаймыз. Мыналар, кстати, менің бұрынғы өзім жинап жүргенім. Бір аптада осынша 7000 теңге жинадым. И мыналардың бәрін қазір санаймын. Короче, 10 мыңдықтардан міне 1-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау, 7-еу, 70 мың уже 10 мыңдықтардан 70 мың, 80 мың. И мыналармен осыған кезде қазір санаймын. Мен тиындардың барлығын бөлдім. Қараңыздар, уже даже бір теңгеліктер мен мыналарды жинаған ғой өзім копить етіп. И прикиньте, неше тал бір теңгелік шықты. 7 тал бір теңге. Ладно, нажали лайк. Мына жерде еще мынандай 5 теңгеліктер. 10 теңгеліктер мынанша. 20 теңгеліктер тоже көп. А вот самый көп, қараңыздар, 50 теңге даже қолыма сыймайды. Там өте көп. 20 теңге кетіп қалды. Мына жерде 100 теңге. И 200 теңгеліктер. Қазір бәрін санайын. Достар. Короче, барлығын қосқан кезде 102 мың 455 теңге шықты. 18455. 102 мың. Мала 100 мың. Мына жерде. И Каспиге еще 10 мың теңге жіберген. Короче, достар, менің туысқандарым осы видеоны көріп отырған барлықтарыңызға рахмет. Алғысым шексіз. Туысқандарыма ғана емес, барлық тіркелушілеріме, достарыма рахмет айтамын, мені құттықтап, маған сыйлықтар жасағандарыңыз үшін. Және де қазір осы видеоны соңына дейін көріңіздер, себебі осы видеоның соңында мен алған подаркаларыма обзор жасаймын. Бәрі де қызықты болайын деп тұр. Соңына дейін көріңіздер, өйткені әлі біткен жоқ қызықтың бәрі. Достар, короче, енді Аржан маған жаңа өзінің подаркасын сыйлады. Ішінде капец 14 тал тәттілер болды. Мен қазір көрсетіп кетейін, бірақ қысқаша ғана көрсетем. Менің реакциямды толық қалай болғанын Аржанның каналынан көре аласыздар. Чипсы. Мынандай скриш. Бұлардың толығын Аржанның каналынан көріңіздер, бірақ тез көрсете саламын. Болт. Долтон. Альбани. Чудо. Баунти, Скитлз, Эллен Дэрс, Тандай Киндер, Тандай Киндер, короче, на Икео Брие, Казахстан Шоколад, Агуша, Тани Фанта. Осы тарын барлығы, короче, мынау Аржанның сыйлығында болды. Бұл Аржанның ғана атынан емес, Фатиманың, Мұхамеджанның, оның да атынан екен.
Енді қазір сіздерге өзімде көрмеген затты көрсетем оны. Бұл жаңа мистерге басында айттым. Менің екі құрбыларым сыйлық жасады. Қазір соны сіздерге көрсетем. Мынау ақбоя деген қызым. Мен бұны краем глазка уже посмотрела. Ал екіншісі Жаня деген қызым. Осындай. Қазір мен сіздерге көрсетем не бар екенін. Бірінші, енді менде үлкен выбор жоқ, екі лак. Давай ең бірінші, давайте мынадан бастайық. Бұл жерде осындай аю. И ішінде... Орео! Осындай үш тал вкус. Ақ, розовый және қымыр. Рахмет, ку-ку! Орео, ищи внутри ассорти вкусов. Рахмет, коп-коп-коп, рахмет. Так, келесесі. Менің ең любимый шоколадымның бірі. Сникерс, сникерс, супер. Рахмет, коп-коп-коп-коп. И мынандай мишура. Күшті? Рахмет, Жанья, саған коп-коп. Және екіншісі ол ақбоянан, әндай кішкентай коробкада екен сөреміз. Бірінші ішінде әндай осындай күшті ит, ол күрінші брелок. Өзеріңіз көрген шығарсыздар көрттіландыңыздай. Рахмет көп-көп. Келесісі ол әндай ручка. О май гад. Осындай әжірде... Ой. Андай, джелебен походу. И еще ең күштісі оның. Ол үш рет. Да, үш рет, я? Я, үш рет. Рахмет! Және де... Мен қызығыла. Андай блокнот. Мен андай блокноттарды, короче, Тук там курим. Сейчас курим. Рахмет, какого хуяна. Дай пара блокнот. И нам дай просто палка. Еще просто хана. А вдруг надо палкой типа писать? Рангзар. Қазір мен сіздерге бір күшті нәрсе жасырамын. Ема. Вау, достар, қазір сіздер көресіздер да, шоке боластар. Ема. Бізі бары бар. Достар, қазір күшті, рахмет, ақпайым. Күштіма, тұршар. Дай, короче, культу. Кандай күшті! Рахмет, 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 рахмет. Мен енді суретші емеспін енді. Ондай сөздерші, таш сөздерші көндір саламай мен ұстарыны. Мен сөздерші емеспін. И, короче, өте көп сұранесі салар. Очень коп прям. И сулаған, короче, сурет сала болады. Қалай күшті болады. Барлық подарок көрмаған қаттынады. Сонсанда өзі көп-көп-көп-көп-көп рахмет. Мен сізді қатты жоқсы көремін. Осы маған сыйлықты берген адамдар, наларды берген адамдар, маған қолдау көрсеткен адамдар, вообще. Рахмет. Достар, жөнде менде қазір мынау Ореоға обзор болады. Мен өзімде вообще білмеймін, не бар, қалай, қалай вообще ол жеу керек, қалай ашу керек. Жөнде открой деп тұр. Төрт, бес тал. Бес тал Орео пачка.
біріншісін ашып көрейік. Біріншісі бізде ондай ақ, еще обычный ақ емес, ондай немен, орех бас ондай мен. Рахмет. Екіншісі сондай. Ассорти деді ғой. Но уже карамен тұрмызымам. Я мынау қара. Соңғысы енді розовый болды. Я розовый. Достар, осы менің туған күнім уже бітті. Сіздерге осы видеоны ұнады деген ойдамын. Барлықтарыңыздың сағат именно менің тіркелушілерімнің көбісі даже WhatsApp-тан олай қызықтаған жоқ мені. Вот именно Instagram-нан мені күшті құттықтады. Бүкіл туған күн, ой, бүкіл подписчиктерім туған күнмен құттықтады. Сондықтан да алғысым шексіз. Ровно 12-де мені осы тіркелушілерім және атынам сияқты вообще ешкім құттықтаған жоқ. Сондықтан да сіздерге көп-көп рахмет. Алғысым сіздерге шексіз. Және де басқа да менің жазып жатқан тіркелушілеріме, достарыма, маған сыйлық берген, қуантқан, құттықтаған достарыма, туысқандарыма, тіркелушілеріме бәріңізге көп-көп рахмет. Ал енді мен келесі туғаным күнімді қайтадан күтемін. Олай болса, мен осымен видеомды аяқтаймын. Сіздерге осы видеоны айтайын деймін. Сондықтан да міндетті түрде лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал мен осымен видеомды аяқтаймын. Қош сау болыңыздар.